Күтекені эфирге сақасыры бері маңнай күннен сонтан қылғастық берсін. Президент Вячеслав Штуров алмастағына күнге барасырытты. Республика медицинская кейінігер төлі бірдәқ поликлиника астылар. Үйәхә білулер мода студия түнлетін көрділер. Президент Вячеслав Штуров бүкінлерге алмастағы ұлыстарынан сылжар. Бүгін өлеңі өлелер. Бұнені мирнеген юрбаға өлені қамна білісті. Алмастағына күнгі сылжан юрбатаға қайыны байытар комбинат 16 нөмірдәқ фабриката атыржа қайын 12 күнігер өліға кейректәғден сорық тұрырды. Еті 16 фабрика өлелен бардағына юрбатаға комбинат алыр осы компания бәхес бөдөң салатынан болуға. Республика бағылыға саңа фабрика тұтуытын көрін астынна. Реконструкцияны таңы тәтемнәқтік барарын бәлетәті, оны республика правительствотын өйбілін әрінлерді. Бұл 16 фабрика республика бұйылғы сүрін тұтуыта боларын ұйды. Оның навигацияға нақын тағағын тейі ұталып баққа бұхарылыға. Сотыры кемінен алмастақ сіргемі лицей пуға арылыға. Президент саңа фабрика үлехетін аңара нүрба ұлуғын жана болуқтақ ден сұрығы тұрорды. Етенді акционерді мұнияқтарғар олуқтақ кадры тардыва пұрухын жүллерге әтті. Нақын тұхынчаға тиер үлехет олырыр сақа сіргер соғытық вақтавай бәхуелек болуға. Білеген манна иккенғар тұхынча кәріңе тұтатчы олырыр. Олуқтақ табарын ұратчылар астара үйелері мағылықай ден мағығынға атыланар әбет. Оны тағына фершер пуына, жоғыз культура объекттара бағылар. Сырытын түмігер президент саңа фабриканы үліға келдеріге тоғды мәхей соғын әтен тұран үліхеттерге әңкелі соғылелерінен мақтанна. Онына алыр оса манны керчімнәқ үлі түмігер сыллағы бұланын толыру ден әрінерін әтті. Бүгін правительство председателя Игорь Борисов саңа составтақ правительство бір идақ үлетін сүнінен журналистерігітті көрісті. Көрсіуге правительство бағалыға сүрін болғамтыны бүкінлерге Россия правительствоты мұнияр күттігір тухайды. Ол мұнияқ Илен Сибир, оны Дальний Восток небін ғағын салатын сайынлары тола барбыт. Оны бір сүрін баппұрғынан Ангарскайттан нақотқаға дері нев газ тегін тардыны бұхары болбыд. Мұнияққа сүрін бапроғына нев газ турбатын тұтуытын қайысқатын бірайыға жүлленні. Бастығы қайысқа соғыру декі тухайылар. Олата Транссибирдәғі магистраль ұстын еккеге бам темір солын батыға ден әтейлер келбіттер. Сақа сірін өріте турба бамынан барарын өйір. Мұнияққа тылапи жонтон үгістері соғыруыңы қайысқаны турулас бұттар. Турба қайысқатын бұхары бапыруға сытытын оны балағыне мөккөрдәғын учоттан правительство председателя Михаил Касьянов бұхарыныны ылары ымайын басы күнігердері көрді. Игорь Борисов талакан аукционын бұсыл бастықы кварталғар ұйтар туғынан Касьянов оны христианка сұрдақтақ жағал олықы келбетағын ұйбыт. Талакан кемне кенағыз қайыннақ боларғар өсөді күстәқ тұрорсу ирденер. $900 миллион тұрақтақ тен әтейтен мүтіріт қанаттағаны түріттерге олығыр батақ хипараден ханибыт. Оның нүктары шаттаны бейдік астамыт бәйбеті тибетен бұл аукцион условиятын бәйгетер бір өрет болар бұл бұғынан орын етан тұрапты. Онына болағына бәйге бұл аспыт ұтылыбыт аукцион условияларын онына Россия тұстағы институттарын расчеттер олағырамыт. $100 миллион тураден хэн алыбыт. Республикатағы медицинская кейінге әлбәқке көрдіріуін әмтенен бағарар болан күні күннен улақан очыраққа тұралылар. Джон Калғатын чепчетен медицинская кейін салтада бүкінлерге төлі бүрдәқ консультация салатын арыйды. Кейін технический үліхеттері жие тұттылыбаққа тұрбыт өттін, қылғас кемегер толыры қатчылылақ жоғыз поликлиника оңыр бұттар. Манна үрді категориялақ кардиолог, эндокринолог, гастроэнтеролог, уролог үлелеған. Біразқа көрдірі онына бары анализ, тестирование кәнеттен қаттан көрдірі, орта сыныта 2 отут түрден соққовай болуға. Үптәқ, қықтақ кей очыраққа тұрбаққа сып-сап көрдірін барарығар сөптәқ сыны. Асырдай 300-400 дылығы кәлін манна очыраттан специалистердігі көрдірілер. Оны бігі специалистер бүт әлбәқ кейіні көрдінлер, көмелестінлер демет бұл мандық аңа поликлиниканы асты бүт. Өр очырық қол ұрықтарын бағар бад жонлар, көқтақ жонлар төлен көрдіріқтірін сөптей ханы бүт. Поликлиника көрдірір жон сенатыттар күрді кейін барын өтінен аппаратынан туғанықтарын сөп. Ары кырағас күрдік, оның жон үксиятығына кейін салықтата поликлиниканы кәңетер бұланна.
Ühebiri uluhugar tuskul oğa kiyine nehilekterge moda studiyetin teriyen üleleter. Üges kurduk ısılaqsın Serebren ayı nit den studiyalar ülelerin körü boların tuğunan ühebiri tağı studiya bilimnebet materialın körü. Studiyalar kürekteriger kıraçanlardan sağalan kırgıttar salayatçıların kıtındılar. Konkurs oratı bıhılaq taңıhı tigige ona sığınağa holkoduk tottaqatta sıljarga üreter sığıllaq soruktaq. Anal jüri kıyılaqtırı bıhardı. Sami ürdük bihirebili örgötten Anna Dmitrieva salayatçılaq Michiyani moda teatra ıllı. Kimere ayılgatın aydarıtın erde biliner sorokko joğur koyutağını hallar. Bir onlu kihinden bercegestaq olurur bibliotekari deleq Maria Vakumova bolar. Ulustağa kırayı üreter muzeyga Maria Safronovna ayar ületin bыстapkatın teripit. Oltuğunan Aleksandra Alexeyeva kepsir. Уруһуйдурга күстәк бағасына Мария Сафроновнаға 1997 сыллаққа кирбит. Маныхы олугунан Клавдия Максимова сайына курса болбут. Айыр жоғыры арыллан өгүс әлбәқ уруһуйы холустаға қортоңы оңырбут. Кені мана саға сирен тынна ғайылғатын арас көстүйдін, омнулубат түгенлерін жүйер. Айымнылары орду күн сырдық кемегер табыллаллара бит. Мен хамай күн сырдық кемегер уруһуйдачыбын. Айылғанна хамай күн тыган турдағына айылғанна ха тиллер. Ол меха текүй соға берер, онна уруһуйдоқ айық тұтуақанам керетші. Айгыр селик айылғам аблаңа аттақ бұстапкатын арыллыдығар құдуғынық коллегалара, жөгелері, жекергені кытыннылар. Айар үлетін жоңғы сәргеға тахарбытығар әғарда бастыңын әттілер. Мария Сафроновна сүраған сылағын урбут, өйін санатын түміллүйтін көрдірбіт айымныларын жон сәрге бихири керекси көрділер. Жукускай теплый көлігер муз культуратын фестивалы түміктенне жүллүр сібек айылақтары аттата. Бұ күнлерге муз оңықтары көрі үгіз кейі тоғырысты. Джон Дженкир арас өңінен ойны тұрар айымнелері көрін сөған мақтайын тарғасты. Муз оңықтары көрі кәлбет Виктор Иванов айымнеға кіттігастаға бет. Бұ муз көхіңілерін кіне доғыттарын кітті білімне бет. Оның маннық чалқа үрені көрері кімне ағардағаны астық болуқтақ. Олонқо сирин үрдүнөн көтүү, ирбет тоңго гимын, ырай жабылыката, ден үрелери көрөн туран, кехересе оғырмақтайар. Бу манан орорга ажахай издухаттан тахсан оңголор үлелер диханыбын. Онна аттан мус бәті дағана ажахай простой хоқ материал болуға скульптура үйеден оңорорга, онна илиді сыла туттулар инструментлерінен доңороллары болу. Онна ажахай үчүгей дик барта оңоқтар наха чөйдерден көрдім әтті. Міне, тоққа айылға сығына ода біріне. Міне айығанын жатамыз әден әлі бар. Соға бітер қайдақ бәнді ғорылыр. Ағынарпи. Фестивальга аттақ соллақ құдығынюктері серге саңа өлеләнерер әдер жон кітті бұта қайғаллақ. Маратаханан кем бағары қолынан сөптеға мен күріқтігі бір өті болар. Джон из дұғатын уран иетінен оңыр бұтайымнеларын ал жаппаққа өртір орар болар ден сылжыбы тәрекеге бағасан аты. Оғылар бұт керені тікті верінелергер итиге манны қағағыз қаллаңы тұра бұстапқа улақан солталақ. Манан сақалы тахарыны демектүймін, үміт неделесі тихиләқ болуқтын көрсе қадері. Здравствуйте, новости на канале НВК Сахай. Коротко о темах выпуска. Президент республики Вячеслав Штыров посетил Накынское месторождение алмазов. Власти Алекминска готовятся к предстоящему половодью. Результаты экзаменов, прошедших в городе Нерингре, стали хуже по сравнению с предыдущими годами. В эти дни президент республики совершает рабочие поездки по алмазным провинциям. Сегодня он находится в Оленёкском Улусе. Планируется также посетить Анабарский и Ленский районы. А накануне Вячеслав Штыров посетил Мирнинский и Нюрбинский. Именно на Накынском месторождении идет строительство новой обогатительной фабрики номер 16 Нюрбинского горно-обогатительного комбината. Планируется, что до конца нынешнего года фабрика выйдет на полную проектную мощность. Как отметил глава республики, темпы строительства новой обогатительной фабрики довольно высокие. Вячеслав Штыров осмотрел монтаж оборудования и конструкции фабрики. При этом он обещал оказать всю необходимую помощь со стороны правительства. Вячеслав Штыров особо подчеркнул, что в республике строительство 16-й фабрики – самая главная стройка текущего года.
Наверное, это такая образцовая, что ли, стройка у нас в республике. Да и, наверное, в истории объединения Куталмаса и Алроса то же самое можно сказать. Но, тем не менее, значит, срок остается сроком. Вот 1 августа должен комплекс полностью работать. И договариваемся с вами о том, что на 12 августа мы вместе торжественно открываем, значит, комплекс. Вячеслав Штыров предложил рассмотреть вопрос привлечения рабочих кадров на новой фабрике из числа жителей Нюрбинского улуса, которые должны составить половину персонала фабрики. Что касается самого поселка Вахтовиков на Накыне, глава Якутии заявил, что Накын – первый и единственный в Якутии поселок Вахтовиков, в котором будут жить до 1000 работников обогатительной фабрики. На заключительном совещании с алмазниками президент Якутии сказал, что не видит особых проблем с вводом новой обогатительной фабрики, с которыми не могла бы справиться акционерная компания «Алроса». После ввода 16-й фабрики Нюрбинский ГОК станет 5-м крупным подразделением основного производства компании «Алроса». Сегодня председатель правительства Егор Борисов встретился с журналистами. Премьер рассказал о своем участии в заседании правительства Российской Федерации. На нем с докладом об основных направлениях развития нефтегазового комплекса Восточной Сибири и Дальнего Востока выступил министр энергетики России Игорь Юсуфов. Одним из главных направлений в транспортировке энергетических ресурсов названы проекты по строительству трубопровода Ангарск-Находка и Ангарск-Дацин. Как сказал Егор Борисов, по первому проекту существует 2 предложения. Это прокладка трубопровода по южному направлению по Транссибу и второй по Байкальской железной дороге. Якутская сторона особо заинтересована в прокладке трубопровода по БАМу. Окончательное же решение о строительстве нефтепровода будет принято к 1 мая. Кроме того, в протокол заседания правительства России отдельным пунктом по инициативе Якутии было занесено, что поручение Михаила Касьянова о проведении в 1-м квартале аукциона на Талаканское месторождение не исполняется. Подтверждена информация о 2 погибших при пожаре в здании УВД города Якутска. Это постовой Дмитрий Николаев и его родственник Виктор Николаев. Лейтенант Василий Карпов получил ожоги, он госпитализирован, и его состояние врачи оценивают как тяжелое. По словам специалистов, борьба с огнем в здании УВД была сложной. Здание старой постройки с пустотными перекрытиями между стенами и этажами, по которым пламя мгновенно распространялось на большие площади. О причинах и последствиях пожара в интервью с министром внутренних дел республики Александром Назаровым. Этот случай, насколько мне известно, оброс очень многими слухами, вплоть до того, что был совершен умышленный поджог, были травмированы те люди, которые погибли или попали в больницу. Со всей ответственностью заявляю, что это не так. Поджога не было. Прокуратурой города возбуждено уголовное дело по факту неосторожного обращения с огнем. То есть был, можно сказать, несчастный случай. Большинство материалов, которые хранились в здании ОВД, в том числе архивы, в том числе картотека адресного республиканского бюро, сохранены, их удалось отстоять. Сохранено все оружие, которое хранилось в оружейной комнате. В управлении внутренних дел не хранилось каких-то уголовных дел, которые могли быть уничтожены пожаром. Поэтому они все тоже сохранились. То есть каких-либо умышленных действий, направленных на уничтожение материальных ценностей или управления внутренних дел, мы пока не установили. В Якутии, начиная с 2002 года, по мнению ученых, наступает длительный период засухи. По данным синоптиков, наблюдающих за изменениями погоды, с мая по октябрь прошлого года на территорию республики выпало 90 мм осадков при норме 175 мм. Кроме того, толщина снега этой зимой в лесах Якутии составила 17-20 см, поэтому, по всей вероятности, запасы влаги в почве в этом году составят лишь 35-37% от нормы. Возможная засуха повлияет на заготовку кормов, вызовет снижение поголовья крупного рогатого скота, лошадей и оленей. Министерство сельского хозяйства Якутии принимает меры для смягчения последствий возможных катаклизмов, сообщает Якутское Саха-информационное агентство. А о том, как этой весной Алекминский улус готовится к предстоящему пропуску паводковых вод, по телефону сообщила наш корреспондент Ирина Завалишина. Большую роль в обеспечении безопасного пропуска весенних вод на реке Лена для города Алекминска играет стройка
строящаяся береговая защитная дамба, которая позволит удержать поток воды при густом ледоходе до уровня 12 метров 50 сантиметров уже в этом году. Генеральным подрядчиком по строительству дамбы является Алюкминское автотранспортное предприятие. По опыту прошлых лет в этом году будет произведено зачернение и распиловка льда в местах вероятного заторообразования на реке Лена в устье реки Алюкма протяженностью траншеи 30 километров. В качестве предупредительных мер накануне весеннего паводка подготавливаются 5 эвакопунктов, способных принять более 4000 жителей Улуса. Независимо от прогнозов будет производиться полная эвакуация жителей села Кылах, общественного скота, лошадей. Население этого села на сельском сходе приняло решение о переносе на правый берег реки Лена в местность Запарай. Уже выбран земельный участок. Подготавливается проект программы по переносу этого населенного пункта. По этим вопросам на прошлой неделе в Улусе работала большая правительственная группа. Ирина Завалишина специально для новостей. Пятый год в Нерюнгри проводятся выездные региональные олимпиады Московского государственного университета, по итогам которых лучшие становятся студентами МГУ. Результаты экзаменов, прошедших на днях, оказались хуже по сравнению с прошлыми испытаниями. Сотрудничество с Московским государственным университетом городская администрация ведет с 1995 года. Сначала это были просто предварительные вступительные экзамены, но на протяжении последних 5 лет проводится региональная олимпиада, уровень которой считается более высоким и сложным. По результатам участия в Олимпиаде лучшие представляются к зачислению в МГУ. В этом году Олимпиада проводилась по 12 факультетным направлениям, по итогам которой 14 человек из 26 в июле будут зачислены на бюджетное отделение, 12 абитуриентов по контрактной основе. Лучшие знания показали ученики первой городской гимназии, но тем не менее общие итоги оказались значительно слабее предыдущих лет. Ни один выпускник не смог полностью справиться с работой по химии. Всего один выполнил с отличием работу по биологии, и только 2 хорошо написали сочинения. Параллельно с экзаменами преподаватели МГУ встречались с учителями городских школ, давая им необходимые рекомендации в решении общих вопросов подготовки школьников в вузы. Мы в течение уже 2 лет опасаемся введения единых государственных экзаменов, и что Московский госуниверситет не будут они принимать участие в олимпиадах. Вот уже впервые в этом году к нам не приедет Московский пищевой институт, очевидно, это связано с ЕГЭ, но надеемся, что все-таки Московский госуниверситет задачу, которую ставит ректор Виктор Антонович Садовничий, что университет не может являться только для москвичей, а он должен собирать всех талантливых детей по России, все-таки эта позиция будет сохранена.